Шалғастырамыз. Шымкентте әскерилер сержанттар күнін атап өтті. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде 1-ші шілде осы мереке белгіленген. Айтулы күнге орайластырылған салтанатты шараға оңтүстік өңірлік қолбасшылық әскерилерінің қолбасшысы, қарулы күштердің ардагерлері, офицерлер, сержанттар, келісімшарт бойынша әскери қызмет ететіндер мен олардың отбасы мүшелері қатысты. Жалпы әскери азаматтардың күнделікті өмірінде сержанттар құрамда жүктелетін міндеттер аз емес, сондықтан олардың әскердің қай саласында болмасын Қазақстан армиясының ажырамас бөлігі екені белгілі. Қызметте ерекше көзге түскен бірқатар сержанттар Қазақстан патриоты медалімен, Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің үздігі төсбелгісімен, грамоталармен марапатталып, жекелеген әскери қызметшілерге мерзімінен бұрын әскери атақтар берілді. Шара соңы қала өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласып, естелікке суретке түсу мен аяқталды.